қайырлы күн бүгін сіздермен өтетін тақырыбымыз статика элементтері жай механизмдер біз күнделікті өмірде түрлі механизмдерді қолданамыз иә біздің дәуірімізге де замандарда адамдар өз еңбектерін жетілдіру үшін әр әртүрлі механизмдерді қолданған сол механизмдердің көмегімен адамдар күштен бірнеше есе ұтыс алып отырған иә мысалы үш жыл бұрын ежелгі египетті алатын болсақ пирамидаларды салу үшін қажетті тас плиталарды жоғары көтеру үшін иә жай механизмдерді қолданған мына жерде суретке қарайтын болсақ бізде осы пирамидалардың салынуы көрсетілген яғни осындай үлкен алып болатын плиталарды орнынан жылжытып жоғары көтеру үшін механизмдерді қолданып отырып осындай пирамидаларды салған ал енді жай механизмдер дегеніміз өзіне? жай механизмдер дегеніміз күшті түрлендіріп қозғалыс бағытын өзгерту үшін қолданылатын құралдар яғни мына суретке қарайтын болсақ бізде жай механизмдердің түрлері көрсетілген жай механизмдердің түрлері көббеу жазықтық иіндік блок Көліп жазықтың өзі екіге бөлінеді олар сына бұранда ал блоктың өзі екі топқа бөлінеді жылжымайтын блок және жылжымалы блок кез келген жай механизмнің пайдалы әсер коэффициенті келесі формуламен анықталады яғни бұл жердегі мына көрсетілген формула жай механизмдердің пайдалы әсер коэффициенті яғни бұл жерде мынау это это деп оқылады ол бізде пайдалы әсер коэффициенті ал мына жердегі а пайдалы ол бізде пайдалы жұмыс болып табылады яғни а п ол бізде пайдалы жұмыс пайдалы жұмыс ал мына жерде астындағы а толық ол бізде толық жұмыс болып табылады толық жұмыс яғни пайдалы жұмыстың толық жұмысқа қатынасы ол бізде пайдалы әсер коэффициенті деп аталады кез келген жай механизмнің пайдалы әсер коэффициенті осы формуламен анықталады яғни пайдалы жұмысты толы жұмысқа қатынасы ол бізде пайдалы әсер коэффициентін береді жай механизмдердің түріне тоқталайық бірінші ол Иіндік индік дегеніміз ол қозғалмайтын тіреудің маңайында айнала алатын кез келген дене біз өмірлік тәжірибеден білеміз ә, адам қандай да бір ауыр жүктерді орнынан қозғату үшін ө, көп ү жұмсауға тура келеді дұрыс па немесе ауыр жүктерді орнынан қозғату ө, қиын мысалы мына суретке қарайтын болсақ бізде суретте массасы м болатын ауыр ө, дене көрсетілген осы денені біз орнынан қозғатуымыз керек болсын онда біз не істейміз қандай да бір механизмдерді қолданамыз ол механизм индік деп аталады индік мысалы мына суретке қарайтын болсақ суретте осындай ауыр жүктерді орнынан қозғату үшін индік көрсетілген яғни біз осы механизмді қолдану арқылы осындай ауыр жүктерді орнынан қозғатуымызға болады екен яғни индек дегеніміз қозғалмайтын тіреудің маңайында айнала алатын кез келген дене яғни мына жерде қарайтын болсақ бізде мынау а нүктесі ол тіреу нүктесі болып есептелінеді индекті сипаттайтын күш моменті енгізілген күш моментінің формуласы келесі өрнекпен анықталады яғни бұл бізде күш моментінің формуласы м дегеніміз ол бізде күш моменті мына жерде м күш моменті болып табылады F дегеніміз ол осы денеге әсер ететін күш D дегеніміз индік массасы м болатын денені орнынан қозғатуымыз керек сондықтан оған қандай да бір F күш әсер ед... етуіміз керек дұрыс па яғни F күш әсер етуіміз керек одан кейін бізде мынау индіктің ұзындығы яғни мына арақашықтық бізде мынау D Deyken, болып табылады немесе л әріппен де белгілеуімізге болады бұл бізде яғни күш моментінің формуласы м тең ф деген д ол күш моментінің формуаласы болып табылады оның өлшем бірлігі ә, яғни мына жерге қарайтын болсақ ф көбейтілген д болып тұр иә yeah. ф дегеніміз ол күш күштің өлшем бірлігі ньютон ал индектің ұзындығы метрмен анықталады сондықтан да күш моментінің өлшем бірлігі ньютон көбейтілген метр ал енді индиктің пайдалы әсер коэффициентінің формуласын жазайық это тең формуласы жалпы түрде а пайдалы бөлінген а толық көбейтілген 100 пайыз yeah. иә пайдалы жұмыс ол бізде мынандай м массалы денені жоғары көтергендегі атқарылған жұмыс пайдалы жұмыс сондықтан да а пайдалы ол бізде ф көбейтілген хш қа тең болады яғни мынау денені м массалы денені жоғары көтеру ол біз үшін пайдалы жұмыс сондықтан а пайдалы тең болады осы денеге қандай күш әсер етіп тұр төмен қарай ауырлық күш әсер етіп тұр сондықтан да мына фтің орнына ауырлық күшін апарып қоямыз сол кезде MGH болады MGH1 бір деп қояйық яғни осы денені жоғары көтеру үшін мен мынаны төмен қарай басу керек дұрыс па яғни бұл H2 болады ал толық жұмыстың формасы а толық тең болады F көбейтілген H2 болады сонда мына жерге мен пайдалы жұмыстың орнына MGH1 хаш бірді апарып қоямын ал мына жерде толық жұмыстың орнына f көбейтілген h2 ні апарып қойып жазайық. Сонда это әт тең болады. Бұлай жазайық. А пайдалы бөлінген А толық. Пайдалы жұмыс бізде mgh1 ал толық жұмыс f көбейтілген h2 болады. Яғни бізде мына ара қашықтық h1 ал мынау биіктік, е? Бізде мынау биіктік h2. Бізде пайдалы жұмыс mgh болады. Арқашанда ал ә, толық жұмыс f көбейтілген х бұл бізде индіктің пайдалы әсер коэффициентінің формуласы болып табылады Иіндіктің екі түрі бар олар бірінші текті индек және екінші текті индік егер тіреу нүктесі әсер ететін күштердің арасында болатын болса мына бірінші суретке қарайық мына жерде тіреу нүктесі мына о нүкте бізде тіреу нүктесі болып есептелінеді яғни тіреу нүктесі әсер ететін күштердің арасында орналасқан иә ал мына жерде тіреу нүктесі олардың бір шетінде орналасқан яғни тіреу нүктесімен әсер ететін күш мынау жерде бір нүктеде орналасып тұр осындай индиктің екі түрі бар бірінші текті индик және екінші текті индик күнделікті өмірде тұрмыста қолданатын индіктің түрлері біз күнделікті өмірде осындай индіктерді қолданамыз индиктің тепе теңдік шартына тоқталайық мына жерде суретке қарайтын болсақ бізде рычаг көрсетілген осы рычагтың екі шетіне жүктер ілінген иә сонда рычаг не істеп тұр тепе теңдік қалыпта тұр тепе теңдік қалыпта тұру үшін рычагтың күш моменттері тең болу керек яғни мына жерде сол жақтағы күш моментін біз м бір дейтін болсақ ал мына жерде оң жақтағы м екі иә сонда м бір мен м екі бір біріне тең болу керек рычагтар тепе теңдік қалыпта болу үшін күш моменттері бір біріне тең болу керек ал енді мына жақта сол жақтағы күш моментін жазатын болсақ м бір тең болады F1 көбейтілген D1 болады, дұрыс па? Ал мына жақтағы M2 тең болады F2 көбейтілген D2 болады. Яғни осы екі өрнек бір-біріне тең болу керек, рычаг тепе-теңдікті болу үшін. Мына жерде F1 деген мына денеге әсер ететін күш, ал F2 деген мына жақтағы денендерге әсер ететін күш. Яғни D1 деген ол бізде мынау рычагтың иіні, я? ал мына жақтағы иін, бұл жерде мынау ә, D2 деп алайық мына жақта бір дене болуы мүмкін иә мына жерде екі дене орналасқан ә, екі дене емес бір де болуы мүмкін сондықтан да егер ә, бір ғана жүк ілінген болса онда біздің мына жердегі арақашықтық белгілі болады есептің шартында айтылған болады сондықтан да осының орнына біз д екіні қоямыз яғни д бір мен д екі деген ол иіндіктердің ұзындықтары яғни m тең ф көбейтілген д күш моментінің формуласы иә Оң жақтағы, яғни yani сол жақтағы күш моментінің формуласын жазып аламыз. Одан кейін екеуін теңестіретін болсақ, бізде мынандай өрнек кеп шығады. F2 бөлінген F1 тең болады D1 бөлінген D2. Немесе F1 көбейтілген D1 тең болады F2 көбейтілген D2. Бұл бізде моменттер ережесі деп аталады. Яғни рычақ тепе-теңдікте болу үшін бізде күш моменттері тең болу керек. Бұл бізде моменттер ережесінің формуласы. Яғни мынау жерде ең соңындағы формула моменттер ережесі келесі жай механизмнің түрі ол көлбеу жазықтық ауыр денелерді көлбеулік бұрышпен жоғары көтергенде күштен ұтыс алу үшін қолданылатын жай механизмнің түрі яғни көлбеулік бұрышпен жоғары көтергенде күштен ұтыс алу үшін қолданылады мысалы мына жердегі ауыр жүк болатын болсын иә мысалы массасы м болатын ауыр жүкті біз қандай да бір жоғары көтеруіміз керек Мысалы кемеге жүктеу керек деп елестетейік осында біз не істейміз көлбеу жазықтықты пайдаланамыз яғни осындай массалы ем болатын ауыр жүкті кемеге жүктеу өте қиын егер көлбеу жазықтықты пайдаланатын болсақ біз күштен ұтыс аламыз иә яғни мына жерде биіктік мына биіктікті былай істейік мына биіктік бізде хаш болатын болса массасы м болатын осындай ауыр жүкті былай хаш биіктікке көтеру өте қиын иә yeah? егер біз осындай көлбеу жазықты пайдаланатын болсақ біз күштен тыс аламыз ал енді көбеу жазықтық үшін біз пайдалы әсер коэффициентінің формасын жазайық бұл жерде дененің былай жоғары көтерілген кездегі ә, атқарылған жұмыс бізде пайдалы жұмыс болып есептелінеді иә әрқашанда пайдалы жұмыс бізде м жи қа тең болады пайдалы жұмыстың орнына осыны апарып қоямыз ал толық жұмыстың орнына а толық мынау жүкті көтеру үшін әсер ететін f күшпен f күшпен осы көлбеу жазықтың ұзындығының көбейтіндісіне тең болады f көбейтілген l болады бұл жерде l көлбеу жазықтықтың ұзындығы яғни мына қашықтық иә мына көлбеу жазықтың ұзындығы l болып табылады осы әсер ететін күшпен көлбеу жазықтықтың ұзындығының көбейтіндісі бізде толық жұмысқа тең болады ал енді осы өрнектерді мына жердегі формулаға апарып қояйық мына жердегі орнына а толық жұмыстың орнына біз f көбейтілген лды апарып қояйық сол кезде это тең болады MGH бөлінген F көбейтілген l көбейту 100 пайыз бұл бізде көлу жазықтықтың пайдалы әсер коэффициентінің формуласы болып табылады есептің шартында масса биіктік көлу жазықтықтың ұзындықтары белгілі болады осындай формулаға қойып табуымызға болады мына жерде суретке қарайтын болсақ екі адам осындай жүктерді кемеге артып жатыр дейік сонда мына бірінші адамды қарайтын болсақ вертикал көтеріліп жатыр иә жүктерді ал мына екінші адамға қарайтын болсақ бұл көлу жазықтық көмегімен жүктерді ә, кемеге артып жатыр иә екеуін салыстыратын болсақ екінші адам күштен ұтып жатыр иә бірінші адамға қарағанда яғни yani, көлу жазықтық күштен ұтыс береді ал бірақ та арақашықтықтан ұтыламыз көле жазықтың түрлеріне тоқталайық бірінші ол сына көлу жазықтың түрі ол призмаға ұқсайтын қарапайым механизм болып табылады мына жерде суретке қарайтын болсақ бұл көлу жазықтың түрі болып табылады келесі көлу жазықтың тағы да екінші түрі ол бұранда цилиндрдің айналасындағы көптеген көлу жаздықтар жиыны яғни мына жерде қарайтын болсақ бұранда көрсетілген иә да көлу жазықтың түрі яғни сына мен бұранда олар жай механизмдер болып табылады келесі жай механизмдердің тағы бір түрі ол блок блок дегеніміз өз осының төңірегінде айнала алатын шетінде науасы бар доңғалақ тегершік блокты екіге бөлеміз ол жылжымалы блок және жылжымайтын блок жылжымайтын блокқа тоқталайық жылжымайтын блок жүк көтергенде айналу осы не жоғары не төмен қозғалмайтын блокты айтамыз жылжымайтын блок күштен ұтыс бермейді мына төмендегі суретке қарайтын болсақ бізде жылжымайтын блок көрсетілген яғни жылжымайтын блок жүкті көтерген кезде айналу осі не жоғары не төмен қозғалмайды ол ә, тыныштық қалыпта тұрады яғни күштен ешқандай ұтыс бермейді ал енді жылжымайтын блоктың пайдалы әсер коэффициентін табатын болсақ это тең болады mg бөлінген f көбейтілген H болады сонда мына жерде H пен H қысқарады сонда біз былай жазуымызға болады mg бөлінген f деп жазуға да болады яғни жылжымайтын блоктың пайда әсер коэффициенті осындай өрнекпен анықталады мына жерге көбейтілген 100% деп қосып қоюымызға болады яғни жылжымайтын блок күштен ұтыс бермейді тек қана қозғалыс бағытын өзгертеді келесі ол жылжымалы блок жылжымалы блок, жылжымалы блок жүкпен бірге блоктың айналу осы төмен немесе жоғары қарай қозғалатын блокты біз жылжымалы блок деп атаймыз яғни мына жерде суретке қарайтын болсақ бізде жылжымалы блок көрсетілген яғни жылжымалы блок ол жүкпен бірге блоктың айналу осы ө, көтеріледі немесе төмен түседі жылжымалы блоктың көмегімен біз күштен екі есе ұтыс алуымызға болады мына жерде формула қарай. бұл бізде жай механизмдердің пайдалы коэффициенті ал енді жылжымалы блок үшін жазатын болсақ пайдалы әсер кофицені былай болады это тең болады м джи бөлінген бұл ә, бізде жылжымалы блок болғандықтан ол күштен екі есе өтыс береді яғни мына жердегі толық жұмыс толық жұмыс F көбейтілген екі h қа тең болады сонда осыны мына жерге апарып қойсақ F көбейтілген екі h мына жерде h пен h қысқарады сонда mg бөлінген екі ф болады бұл бізде ә, жылжымалы блоктың пайдалы әсер коэффициенті болып табылады яғни mg бөлінген екі ф жылжымалы блок күштен екі есе ұтыс береді ал енді механиканың алтын ережесіне тоқталайық механиканың алтын ережесі жай механизмдер үшін айтылады яғни жай механизмдердің көмегімен күштен қанша есе ұтсақ орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз бұл қағида жай механизмдердің барлық түріне ортақ яғни көбе жазықты алатын болсақ та блоктарды алатын болсақ та немесе рычагты алатын болсақ та біз күштен ұтуымыз мүмкін ал бірақ арақашықтықтан орын ауыстырудан ұтыламыз ал атқарылған жұмыстан ешқандай ұтыс болмайды яғни механикалық жұмыстың формуласын жазатын болсақ а тең f көбейтілген s қойы, сонда біз егер күштен ұтатын болсақ біз орын ауыстырудан ұтыламыз сол кезде атқарылған жұмыс өзгермейді іі ә, алатын болсақ біз күштен екі есе ұттық дейік онда орын ауыстырудан екі есе ұтыламыз яғни күштен қанша есе ұтсақ орын ауыстырудан сонша есе ұтыламыз бұл механиканың алтын ережесі деп аталады